біріншісі енді әрине ол стиль жайлы. Мен қоятын сұрағым, яғни бала кезінен бері сіздің стиліңіз ерекше болған, әлде түп қалай айтсам екен. Өзіңіздің қайталанбас қолтаңбаңыз бар стильде. Оның сыры неде? Қайдан шабытталасыз? Немесе бір белгілі бір стилистер бар ма? Әр қашанда сіздің киіміңізді бекітетін дейтіндей. Сол стиль жайлы айтып берсеңіз. Рахмет, айналайын. Білмеймін, бала кезімнен ешкімге ұқсамайын деген сондай қағида бар, иә? Сондай болды. Мен айтып жүргем де ана. Ана бірінші майға паркқа барғанда көйлек алып береді ғой әке шешем, yeah. Сонда керемет көйлек, сонда барғанда ана жерде бір қыз, мына жерде бір он шақты қызды көріп келіп қайталанады, иә, жылаймын ғой. Сонда анам өзі қолынан шебер, иә, қолынан бәрі келеді. Сосын мен айттым анама, тік маған дедім, иә, ешкімге ұқсамайды. Сонда 6 сыныптан бастап оны қайнағасының тойына сыйлық ретінде берген ана машинкасы бар мынандай, соны 6 сыныпта маған бітіп қойды да айтты, өзің тік деді. 6 сыныптан бастап өзіме тігемін, бірақ оны енді профессионалдық сахнаға киетін киімді ешқашан тіккен жоқпын, ондайды қолымнан келмейді. Ал енді қазір 20 жылдан астам Сергей Шабонин деген өзімнің ана киім тігетін дизайнер, бірақ стиль жағынан ол мені түсінеді, мен оны түсінемін. Мен келіп өзімнің идеямды ала айтам, ол менен қорқады. Бір сұхбатта айтып та, Айжан Нұрмағанбетова тиран деспот деп сөйтіп айтып та. Ол бір жағынан, екіншіден ол деген мен біледі, менің ештеңеден қорықпаймын, бірақ ешқашан ұмытпаймын, мен қазақтың қызымын, мен шығыс әйелімін, ешқашан мен ренжимін. Маған ана костюм туралы сөйтіп айтқанда, ең біріншіден бірінші ән. Ән болғаннан кейін, әннің ішінде ең бірінші ол деген сөз, өлең, мағынасы бар. Айтар ойы. Даже шуточный болса да мағынасы бар ол өлең, сөзі. Мұқағали Мақатаев, Шүміш Пайсариев, Ибрагим Исам, сондай ақындармен, Абдрахман Асылбек, сондай ақындармен жұмыс жасаймын ғой. Еще маған ренжитін де, Шүміш Пайсариев маған ренжіді ғой, сен мені үйретесің бе, бәрін орысша бітіріп, мен Қазақстанның Пушкиным, сен мені үйретесің бе деп. Сонда сахнаға арналған бір әнде 5 рет жазғыздым ғой. Сонда таңертең 4-те 5-те тыңда деп айғайлап маған звондайтын да. Сосын керемет ән болды, керемет сөз болды. Менің өзім айтқанымда сахнаға арналған әндер бар, бірақ сол әндер концертке кіреді, бірақ ол тойларда айта алмайсың ондай әндер. Сонда ең біріншіден ол өлеңі, мағынасы, сөзі, сосын мелодикасы. А содан кейін әндерді бір енді концертке шыққанда әндерді қосып-қосып блоктарға, сол әр блокқа өзінің образы болады. Ана дискотечный образ дейді. Мына жерде халық әндеріне ұқсайтын лирикалық әндер, мынау деген кішкене женщина вам деген, сол содан кейін ғана. Түсінікті. Енді әйелдерде айтады ғой, что вам нравится в женщине деп. Әйелдерде біреу айтады көз дейді, біреу айтады аяқ дейді. Мен үшін мінекей, мен ер азамат болсам, я бы сказала, серое вещество мозги деп айтады. Ми бар, ой бар, ақылы бар әйел ешқашан өзінің жақсы нәрселерін ғана көрсетеді, кемшіліктерін көрсетпейді. Енді сахнаға шыққанда жасы келген әйел, енді біз жастарға, как мен айтамын, бір жағынан жастарға я им не завидую, я им восхищаюсь. Жастарға қызғанбаймын мен, олармен мақтанамын деп. Бірақ жастарға қарағанда әттең, неге ерте тудым или қартайып қалдым или что, былай киінгенде біреулер айтатын шығар, былай дұрыс емес қой, жасы келді ғой деп. Ал маған ұнайды. Енді ең бастысы өзіңізге ұнаса болды ғой. Және де жарасса, ұнаса, солай істеймін. Қаншама адам, соншама пікір. Вообще мен өзімді бір сұхбатта айтқам, мен Қазақстан эстрадасының тәмересімін деп. Қорықпайтын, ең бірінші қысқа көйлек киген, ең бірінші шорты киген, ең бірінші шашты аққа бояған, ең бірінші там басқа тілдерде айтып жүретін, көбірек мінекей ұрсатын, сол үшін ұрсады ғой. Менің естуімше бір кісі айтқанда, осы Айжан деген 100% алсақ, 50% біздің қазақ қыздарының жолын ашқан деп, ал 50% біздің қазақтың қыздарын бүлдірген осы Айжан Нұрмағанбетова деп айтады. Сондайды да естігемін. Білмеймін, екінші 50%-бен мен білмеймін, келіспеймін. Бірақ бірінші 50%-бен әрине келісемін, өйткені қаншама жастарға әлі де сіз үлкен-үлкен сахнаға жолды көрсетіп, жол ашып дейтіндей сөйтіп қолдап жүресіз әрқашанда. Тағы да бір жастар жайлы сұрағым бар. Бақыт деген сенің бала күндерің деген фестиваль жайлы айтып берсеңіз. Жаңа ғана Айри деген есімді бірнеше рет айттыңыз. Жалпы сол фестиваль туралы бөліссеңіз біздің көрермендерімізбен. Айри туралы айтсақ, мен анасымен
әкесімен өте, ну, дос ретінде. Yeah, жақында 15 жасында, 14 жасында мен әйелімен танысқам. Yeah. Сонда бір конкурсқа жібергеміз біз оны. Қасында ана апасы бар ғой. Yeah. Анасы емес, Зәмзия деген апасы бар. Yeah, yeah. Сонымен Игорь Крутойға конкурсқа жібергем. Сонда осы кезге дейін айтады ғой, ана менде мини көйлегім болғандығы, жазыны такой, с люриксом. Сонда мынандай етігім болғанда да, Батфорты, сонымен жібергем. Сонда жібергенде естен ғой қалай ән айтатын. Сонда ренжіп келді, 16-ға толған, бірақ Игорь Крутой айтты, будущая звезда Казахстана Кристина Агилер деп ол кезде айтқан. Жасы келмені 16 жасында. Сонда 16 жасында менің 2005 жылы менің 25 жылдығымда концертіме шыққан. Өзінің ана студенттермен бірге өзінің әнін айтқан. Сосын 2010 жылы менің концертіме шыққан, бізбен бірге сахнада менің інім жазған Алматы туралы ән, сонда мен шыққан. Сосын жаңа жылға арналған ән бен бізге клипке шыққан. Сонда сол кезде мен Айриді білемін. Алғашқы қадамдарын. Сол қадамдарын. Ал мекей 2018 жылдан бастап, 7 жыл, биыл 8 жыл білмеймін, бола ма, болмай ма. Өткізем ба, өткізбейм ба. 7 жыл, 7 сезон болды. Бақ деген, сенің бала деген, бала күнің деген, күндерің деген фестиваль. Ол фестиваль басқа фестивальдердің айырмашылығы көп. Ол деген бір күндік фестиваль емес, үш күндік фестиваль емес. Бір айдай фестиваль. Балалар келіп, осы жерде Алматыда тұрады. Ол деген спонсорларымыз жоқ, біз өзіміз қалай болса өздейміз, Акимат жағынан бізге көмек жоқ. Өткен жылы мінекей өзіміз өткіздік, сонда біз Акиматқа хат неге жазбайсыз деп жаздым. Бірақ мінекей басқа бір күндік конкурстарына 10 миллион беретін Акимат, Машлихат, біз мы поможем, это социальный проект деп сөйтіп айтқан. Неге социальный? Өткен жылы 20 баланың ішінде 10 шақтысы, ол балалар үйлерінен келген балалар. Көп балалы отбасынан шыққан балалар. И малай мұшық деп айтады ғой. Бір тиын бере алмайтын, оларды өз мойнымызға. Сонда мінекей гастрольге барып келдім ғой, өз еліме барғанда сонда открыто айттым, мен Қазақ концерт атынан барып келдім. Қазақ концерт тегін беретін концерт қой, халыққа тегін. Сонда мен жігіттеріме, өз еліме, Қостанайдағы жігіттерге, әкімнен бастап, департамент айттым. Жігіттер, мен сіздерге келдім, концерттерім халыққа тегін болсын, сіздер гонорар біне болса, мен ол гонорарды, қазір мінекей бақ деген сенің бала күндерің фестивальдің қарыздарын жабам дедім. Сонда мінекей 6 миллион заработала деп айтам, соның 5-еуін, мінекей 4,5-5-еуін сол қарыздарын жаптым. Жыл сайын қарыздар жабам. Машина алмайым, костюм алмайым, әндерім жаза алмайым. 5-4 миллион сондай жыл сайын мен өзім жабам. Ол деген басқа қаражатқа қарамағанда, басқа сұрап бейтіп. Менің жолдасымның жолдастары жаздығыны қашады. Айжан тағы келіп балаларға балалар. Сонда мен айтам, маған бермеңіз, ана жерге төлеңізші. Ол деген транспортный расходы. Ол деген ана тұратын жері, үш этаждық үй. Сонда 4 рет тамағы. Ана жерге бару, мына жерге үш концерт жасау. Үш концерт жасауға Индиганың жігіттеріне мыңда бір рахмет. Сонда сахна безендіру. Свет деген ана ондай жоқ қой қазір. Залды берсе де ол жерде свет жоқ. 4,5 миллион свет. Оның әрине кішкене кесіп, саскеткіме балалар үшін деп. Сонда ол ғой бәрі сол сағына. Ал енді визажистер, стилистер. Бір ана Шымкенттен звондады маған, ал балаларымызды. Сол ана, білесіз бе, ана Ресейдің финалына шыққан Сағым деген біздің фестивальден шыққан керемет жігіт, ана финалда айтты, финалға шыққан ана, о, чечорны деген. Сол деген баланың осы кезге дейін есімде сөзі айтқаны, Айжан ханым, мен президент болғанда сіз деген осы есікті теуіп кіресіз деп сөйтіп айтқан балаға Сағым. Енді ауызнамай. Дениза деген қызымыз, өзі әкесі қазақ, шешесі Бабибегул Ахметовның жолымен келе жатыр. Салави. Израильға барып, сөз жерде гран-при алды. Қазір мінекей 4 студентіміз бар. Студентіміз бар, Парижде, Францияда бірінші орын алған. Сонда көмектесеміз, көмектесеміз деп айтқан, Акиматта, это социальный проект, а не вокальный. Біз өзіміз кастингді өткізгенде, іздегеніміз, болашақта біздің Қазақстаннан шыққан Кристина Агилера, сондай әншілер,
Әлемдік деңгейде. Әлемдік деңгейде. Сонда біздің 3D жанды дауыста айтатын 3 тур бізде. 3 тур болғанда бірінші қазақстандық хиттер айтады жанды дауыспен. Зарубежный хитті жанды дауыспен айтатын. Сонда кішкентай әншілер 6 жастан 16 жасқа дейін. И соңғы 3-ші гала-концерт ол деген кішкентай балаларға как подарок. Если бы вы видели, как они выбирают, Алишер Каримовты, Камшат Жолдыбай, жеті жылда кім болмады, Луина деген, Кешью, мінекей. Эстрадамыздың шары. Өткен жылы Мадирым Баев болды бізде. Сосын мінекей, Амрия дейді, сондай әншілерді, Мархаба Саби, сондайларды. У них аппетиты хороший, у них вкус хороший. Олар деген шақырады. И сол менің айтатыным, мыңда бір рахмет, бір әнші жылдыз, сахнада керемет жүрген, маған жоқ деп айтқан жоқ. Барлығы келсет, барлығы келсет, келет, қолдайды балалармен айтады. Ол деген телевидение түсірет, 6 камерамен жюри отырат, сосын оны телевизорымен, теледидарды экранға шығарамыз. Сосын ең кереметі, теледидарын шыққаннан кейін, ол бір рет, екі рет көрсетеді ғой, все, YouTube-қа шығарды. YouTube-тан балалар алып, ана жерде жанты дауыс деп жазылыптыр. И халықарық конкурстарына жібереді. Как они попадают на международный конкурс. Там написано «живой звук». Бізде қазір 4 студент бар. Ең соңғы, қазір мінекі 5 жылдыз деген бағдарлама бар. Жаңа жоба, жаңа жоба. Сонда бізге айтқан, ешкім білмейтін әншіні әкелу керек деп. Сонда қазір мен білмейм, қарап жүрсем, мен бәрі уже білетін конкурстарға қатысқан әншілерді әкеледі. Ал менің әкем, 2018 жылы менде болған Айкенай ордені деген қыз, керемет бүйтіп жұлынып тұрған бізде. Бейонсы сияқты прям. Ағылшын тілінде айтуға болмайды, анау болмайды. Қазақ тілінде біз отырдық. Ең керемет азаматы. 20-25 күнде әр баламен үш ән жасайтын. Репетировать ететін, распевать. Сол Бек Оралбекова, мен молюсь на него деп сөйтіп айтамын. Он вокальный продюсер, музыкальный продюсер, өзі әнші. Балалармен қалай жұмыс жасайды. Сонда мінекі біз ақылдастық, сонда мен айтым қай ән деген, бала өзі айтты, Айкен айтты, Аронның әні ұнайды деген. Давай, Арон, екі репетиция ғана болды. Сонда мен айтым, сен әншілікпен, ты же поступил академияға, жоқ деді режиссура, неге деп ұрыстым, сенде әншілерді ертең будешь снимать таких певиц, лучше которых ты сама поешь, деп сөйтіп айтқам. Енді өзінің таңдауы. Шықты, шықты, керемет айтты. Мінекей сондай, 2018 жылы менің фестивалімде болған. Қазір бізде академияда 4 студент бар, колледжде де бар студенттер. Оларға мен үшін, мен ана сияқтым ғой енді. Осы кезген олардың бәрінің чаттары бар, өнердегі чаттары бар, жылап кетеді бізден. Бір ай бәрі дос болып кетеді, бірақ бір-бірін қазір қолдайды қаншама жыл конкурстарға барында. Сондай менің конкурсым өкінішке орай ешкім көмектеспейтін, бейл болатыны болмайтыны білмейм. Ең кереметі, біз ешқашан билет сатқан жоқ біз концерттерімізге. Біздің залымызда тегін балалар отырады. Халық үшін. Халық деме, балалар отырады, балалар үйлерінен. И балалар сахнада, бишілерді балалар, изалды да балалар. Сондай социальный проект деп айтуға болады? Шынымен де. Енді қымбат көрермен, бәлкім сіздің араларыңызда бір қолдаушы жандар табылса, осында керемет жобаны қолдаңыздар деген бізден сізге жолдамамыз. Яғни бақыт деген сенің бала күндерің атты фестиваль. Шынымен де үлкен сахнаға, жаңа жылдыздары шығаруға көмектесетін, өз ықпалын тигізетін жобалардың бірі. Сондықтан тек қана сәттілік тілейміз. Көп-көп рахмет сізге. Бүгін бізбен осында кереметтей уақыт өткізіп, сұхбат бергеніңіз үшін, келгеніңіз үшін рахмет. Тамаша-тамаша лайфхактармен бөлісіп. Мен де, мен үшін өте әсерлі сұхбат болды. Сондықтан сізге тек қана сәттілік тілейміз. Барлық жобаларыңызда, өнеріңізде, өміріңізде бәрі де жақсы болсын. Әр қашанда осындай қайталанбас Айжан Нұрмағанбетова болып жүре беріңіз. Ал қымбатты көрермен, әзірге осы өздеріңізге Алматыдан өзекті қызықты деген тақырыптарды талқылауға біз әр қашанда әзірміз. Оян QZ деп аталатын парақшамызға пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Хабарда болайық.